Сонымен бұл бөлімнің соңғы 2 сабағы ақыл тәрбиесін қалай ұйымдастырамызға бағытталған. Яғни осы сұраққа жауап беруге, бірге жауап іздеуге тырысамыз. Ақыл тәрбиесі туралы не екенін айтуға тырыстық, оның жалпы табиғатын сіздермен ашуға тырыстық. Сонымен қатар ақыл тәрбиесіне тереңдеп, осы салада қалыптасқан мектептермен немесе тұжырымдамалармен де бөлісуге тырыстық. Енді біз ақыл тәрбиесіне не әсер ететіндігін, яғни баланың ойлануына не әсер ететіндігіне тоқталайық. Негізі ақыл тәрбиесі, бағана айтқанымыздай, ол тең ойлану болатын болса, біздің мақсатымыз ата-ана ретінде, ұстаз ретінде, тәрбиеші ретінде баланы ойландыру. Біз баланы неғұрлым көбірек ойландырамыз, соғұрлым оның ақыл тәрбиесінің қалыптасуына әсер етіп жатырмыз деп елестетіңіз. Енді кеңес үкіметінің білікті педагогы Сухомлинский не дейді? Ойлану таңғалудан басталады дейді. Қараңызшы. Әдетте біздің миымыз бұл танымдық деңгейлері бар өзінің. Біз жеңіл жолмен жүруге тырысамыз, мүмкіндігінше ойланбауға тырысамыз. Ал таңғалу, яғни удивление не істейді? Бізді ойландыруға алып келеді. Сонда қалай деп тереңдей бастаймыз. Біз бұны мысалы сабақта да көп мұғалім ретінде пайдалансақ болады. Сабақтың басы баланы таңғалдырудан басталатын болса, онда бітті, сіздің балаңыз сабақтың соңына дейін ойланып өтеді. Бұл жерде мынандай бір сұрақтар қойылуы мүмкін да балаға. Бала сол сұрақпен жауабын таппай кетуі мүмкін, ары қарай ізденіп кетеді. Бірақ ең бастысы ол ойланып кетті. Енді идея неде? Қалай баламызды таңғалдыра аламыз? Жалпы осы баланың ерте жастағы дамуы ақыл тәрбиесі туралы айтатын болсақ, баланы таңғалдырудың немесе ақыл тәрбиесін ұйымдастырудың 2 кең тараған жолы бар. Негізі жолдары көп, бірақ базалық негізгі екеуі осы. Мен сол екеуімен бөліскім келеді. Біріншісі табиғат. Кәдімгі біз білетін табиғат, бүгінде сирек кездесетін табиғат. Егер сіз мысалы қаладан алшақ мекенде тұратын болсаңыз, онда сіздің керісінше жолыңыздың болғаны. Бізде кейбір ата-аналар уайымдап жатады, мен балам біз алыста тұрамыз, ауылда тұрамыз, мен балама тиісті көңіл бөле алмай жатырмын ба деп уайымдаймын деп. Жоқ, сіз керісінше балаңызға бар мүмкіндікті жасап жатсыз, өзіңіз білмесеңіз де. Ертең мына бір табиғат ақыл тәрбиесі қалыптасып алғаннан кейін, ол қалаға келіп әлі үлгереді, қалада өмір сүріп үлгереді. Керісінше сол бір дағдыларының көмегімен тіпті жақсы өмір сүруі де мүмкін. Енді табиғат дегеніміз не? Бұл былайша айтқан кезде баланың табиғи қалыптасуы десек те болады. Бұны кез келген педагогты осы саладағы мамандар алатын болсақ, мысалға Песталоцциді алайық. Ол кісі не дейді? Табиғат баланың бағанағы біз айтып жатқан ішкі әлеуетін, шығармашылық қабілетін ашады дейді. Көрдіңіз ба? И мынандай бір затты айтады. Баланың көзі көргісі келеді дейді. Ол кісі өзінің кітабында жазады. Құлағы естігісі келеді дейді. Қолы ұстағысы келеді, аяғы жүгіргісі келеді дейді. Көрдіңіз ба? Біз не істейміз? Біз мүмкіндігінше балаға осының бәрін істетпеуге тырысамыз ғой. Дастархан басында мысалы ол майды бүйтіп ұстайтын болса, жоқ ұстауға болмайды, шашасын төгесін. Немесе білмеймін, тағы бір заттар ұстайтын болса, ыстық шайнек ұстайтын болса, жоқ тағы болмайды. Ей, жүгірме, ей, отыр. Осындай бір әңгімелерді айтамыз да. Былайша айтқан кезде бұны қазақшадан қазақшаға аударатын болсақ, біз баламызға не деп жатырық? Дамма балам, ақылды болма деп жатырық та. Песталоццидің сөзін жалғастырайық. Баланың құлағы естігісі келеді, көзі көргісі келеді, қолы ұстағысы келеді, аяғы жүгіргісі келеді. Сонымен қатар оның жүрегі сенгісі келеді, жақсы көргісі келеді. Ал ақылы ойланғысы келеді дейді. Қараңызшы. Біздің задачамыз не? Баланың табиғатпен қарым-қатынасын қамтамасыз ету. Егер бала табиғатта болатын болса, табиғи ортада, мысалға қарапайым тұрғыда ауылда, онда осының бәрі автоматты түрде жүріп жатыр. Ешқандай саналы әрекет керек емес біздің тарапымыздан. Әдейі бірдеңкені ұйымдастырудың. Егер біз қалалы аймақта тұратын болсақ, мүмкіндігінше балаңызбен саябаққа шығу, парктерге бару, сенбі-жексенбіде табиғатқа шығу, ТРЦ-лардағы жүйке жүйесіне кері әсер ететін, қоздыратын неше түрлі ойын-сауық орталықтар емес, шудың көп жері емес, керісінше мынандай бір табиғатқа алып шығу. Осы бір табиғаттың болмысы, ол жердегі заңдылықтар баланың ақыл тәрбиесіне орасан зор әсер етеді. Бұған дәлел ретінде тағы бір ғалым осы саладағы материнская школа дейді, ең алғашқы еңбектердің бірін жазған Каменскийдің еңбегіне тоқталайық. Ол кісі мына тәрбиенің, осы ақыл тәрбиесін не дейді? Ақыл тәрбиесі деген қоршаған ортаны тану арқылы өзіңді тану дейді. Көрдіңіз бе? Бала кішкентай кезінен ортада жүруі, жаңбырдың қалай жауғандығы, күннің бұлттанғаны, қардың жауғаны сияқты осындай құбылыстарды көрудің нәтижесінде ол өзін ғана, ортаны ғана танымайды, ол өзін де таниды дейді. Ал осы екеуі бірігіп бізге бағанағы ақыл тәрбиесін береді дейді. Көрдіңіз бе? Монтессоридің де қайтадан ораламыз. Шынайы істеп жатқан әрекеті мынандай жабық кеңістікте табиғатты қайталауға тырысу. Баланың өз бетімен үйренуін қалыптасу. Сухомлинский не істейді? Балалармен кішкентай кезінен бастап, қазір бізде подготовка к школе дейді, дайындық нулевой. Соны ұйымдастырады. Қалай? Балалармен егістікте жүреді. Балалар сол жердегі егістіктегі заттармен танысады. Ол кісінің еңбегі бар, чудо-слово дейді. Сол еңбегінің ішінде сондай бір техникасы чудо-слово деген. Бала бір заттарды бекіту арқылы, мысалы жук дегенді бекіту арқылы кейін мектепке барған ж әрпін тану деген сияқты идеяларын. Яғни табиғаттың қат әсері бар екендігін көріп жатамыз. Жалпы осы бір зат тағы бір мынандай мысал келтіруге болады.
белгілі ғалым Ричард Фейнман, Манхэттен жобасының мүшелерінің бірі, жалпы Нобель сыйлығының лауреаты. Бұл кісі кішкентай кезіндегі өзінің күнделіктерінде, естеліктерінде мынандай бір затты жазады. Әкесі екеуі бойскаут дейді, оларда табиғатқа шығу туралы, яғни орманға бірге бару. Сөйтіп бұл орманға барып жүрген кезінде басқа отбасылар бұны көріп, олар да балалармен, жұрттың баласы деген сияқты оларда да бар екен, шыға бастайды екен. Орманға шығады, бірге көреді. Сосын бір күні бір бала келіп Ричардтан сұрайды: "Сен ана құстың атын білесің ба? Ана ағаштың атын білесің ба? Ана шөптің атын білесің бе?" десе, Ричард ешқайсысын білмейді. Сосын айтады: "Сен менен көп болып шығып жүргеннен ешқайсының атын білмейсің, сен босқа шығып жүрсің ғой" деп ананы сынап кетіп қалады. Бірақ Ричард арқай жалғастырады: "Бірақ мен сол құстың атын білмесем де, мен неге ол құстың тұмсығы ұзын екенін білемін дейді. Неге оның қауырсынының түсі сондай екенін білемін. Мына ағаштың қабығы неге мынандай екен, мына шөптің бойы неге алас екенін білемін" дейді. Сонда табиғатқа шыққан кезде әкесі екеуі не істеген? Әкесі ешқашан жаттаттырмаған. Мынаның аты қарағай, мынау ақ қайың деп біз әдетте жаттатып жанымыз ғой, мына машинаны жаттатқандай бізде әкелер балалардың мынау Мазда, мынау Тойота деп ше. Жоқ, әкесі сұрақ қоя білген. Неге мына құс бүйтіп жатыр? Неге анау жерге аунап жатыр? Неге мынау? Яғни себеп салдарлы байланысты анықтауға бағытталған сұрақ қойған да. Бала сол бір заңдылықты түсіну арқылы, қараңыз, оның логика, ақыл тәрбиесі қандай болды да, нәтижесінде былайша айтқан кезде әлемді өзгерткен ғылыми жаңалықтарды ашты. Идея неде? Ақыл тәрбиесі дегеніміз бала табиғаттағы заңдылықтармен танысу, себеп салдары байланыстарды анықтау. Бала сол бір заттармен қарым-қатынасқа түсудің барысындағы өзі анықтайды. Мен бір рет мынандай бір қызық жағдай болды. Мен бір сүйікті кубигім бар еді. Сол кубик жинап жүрген кезде бір күні келсем, кубиктардың кнопкалары ішіне кіріп кетті. Сосын ортаншы ұлым істеген екен, ортаншы ұлым шақырып алып, "Мынаны кім істеді?" десем, "Мен істедім" дейді. Сосын мен мынандай сұрақ қоюыма болатын еді, "Жаңа неге істедің?" деп тергеуге. Бірақ мен ол жерде басым істеп мынандай сұрақ қойдым. "Не анықтадыңыз?" дедім да, осыны істеу барысында. Сөйтсем айтады: "Мен насосокпен бастым, кірмейді екен. Насосокпен бастым, кірмейді екен. Мына төртеуі әлсіз екен" дейді қысқасы. "Мынаның ғана күші жетті, мынаның бәрін басып кіргізуге" дейді. Істеп көріп кіріп кетті дейді. Сосын тексеріп көрейін деп қалғандарын басып көрдім дейді насосокпен. Мынаумен бассам кірмейді, мынаумен бассам кіреді дейді. Өзінше бір себеп салдарлы байланысты қайталау арқылы, жаңа Монтессоридің ойыншығы дидактикалық материалының қызметін атқарып тұр ғой кубик. Бала не істеп тұр? Заңдылықты түсініп тұр. Ал табиғат бізге осы бір заңдылықты түсінуге автомат түрде мүмкіндік береді. Сол үшін де кезінде бізде қазақ үйде өскен ата-бабаларымыз табиғаттың аясында сол бір себеп салдарлы байланысты, былайша айтқан кезде логикасының мықты болуы, ақылының жоғары болуы содан шығар. Таңғалудың екінші факторына арналған келесі сабақта жүздескенше іске сәт.